абай әкесімен бірге қарқаралыда тұрғалы көп күндер болды қазір де қыс әбден түсіп қар бекіп алғанды құнанбай кішкене қаланың тап ортасындағы көк шатырлы үлкен ағаш үйді жатақ екен қауа қонақшыл татар саудагерінің үйі бұл қалаға аға сұлтан көп туысқанын көп нөкерін ертіп келген құнанбай пәтерінің маңындағы үш төрт кварталдың әрқайсысында өзді өзі тобымен ошарылып орнап жатқан майбасар жақып қаратай сияқты құнанбайға тарапты кісілер бар майбасар мен құнанбай пәтерлерінен күндіз түні табылып тұратын тілмаш стражниктер болады майбасарға тиісті атшабар қамысбай жұмағұлдан басқа құнанбайдың өз жүгіті, өз жігііатбаы қарабаста да барды. Бұлардан басқа жай ерте шыққан бір топ жігіт жең да жігіттерінің ажарын өзгеден басқарақ көрсететін бірен саран басқа тұқымның жігіттері де бар тегінде құнанбай қолында ғабитхан сияқты татардан ұзғұтты сияқты қырғыздан бердіқожа сияқты қожадан келген тіпті шеркестен де келген жеке адамдар немесе тұтас ауыл топтар көп болушы еді жиыны отызға тартатын нөкерлер сегіз үйде жатады қарқаралының тап ортасы тобықтының бір ауылындай болады әке қасынан десе абай анда санда осы үйлерді шетінен аралап өзінше ермек тауып кететін бүгінде таңертеңгі шайдан соң абай әке қасынан шағып, майбасардың пәтеріне келе жатты күн шағырмақ ашық қарқаралы атырабындағы өлке жота жалтырап аппақ сіреу боп жатыр қала желгесіндегі әсем таудың да қарағай атаулысын күпсек қар басқан абайға ағашты таулар қазір айналдырып келген қыс өзінде көрінді шытқыл аяз бар терісінен ескен болымсыз ғана жел лебі білінеді абай түлкі тымағының бауын байлай бастап әжесін есін алды жүрерде тымағының бауын байлап жүр құлақтан деген шаншу жаман болады көресіне көріп отырмыз ғой міне деп өзінің мүгедектігін мысал еткен суықтан сақтана жүруді көп айтқан сау ма екен өзі әрбір аяз әрбір боран күні әсіресе еске шығарау деп абай жидебайдағы үйді тегіс есіне алды өзі де шешелерін сағынған аяғының астында шыныланған қатқыл қар сықыр сықыр етеді үшкір тұмсық жаңа қара етігі бар еді болған қардан тайғанай береді абай бұл уақытта бала сияқты емес жас балаша киінген қара мақпалмен тыстаған түлгі тұмағы бар үлкентер пышпақ тымақ кисе соңғы жылдарда бозбаланың көбі осындай түлкі тымаққа ауысқан еді үстінде тиін ішіктің сыртынан киілген жағасы қайырма қара барқыт қаптал шапаны бар құлан түсті ықшам тігілген шапан аса ұзын жең емес кең қолтық ұзын жең үлгіні осы қарқаралық қазағы ғана киеді олардың жағасы да тобықты үлгісінен басқаша тобықты тымағы қарқаралынікіндей төрт сай емес алты сай болады абайдың кигені сондай өз өлінің тымағы белінде кісе белдік емес жасыл түсті кәріс белбеу да баланың белгісі абай көше бойында салтатпен топ топмен өтіп жатқан ел кісілерін көріп көпшілігі құнанбайдың пәтеріне кетіп бара жатқан жандар күндегімақбойыншаеліп Абай майбасардың пәтеріне жетті қақпадан кіре бере жабық қоралардың алдында топталып жиылып тұрған көп тобықтыны көрді бөтен кісі жоқ Тегіс өзіне мәлім ағайын туысқандары ылғи үлкендер орта тұста ақ сеңсең ішігін желбегей жамылып зор денелі қызыл күрең түсті майбасар тұр қасында жақып түліп берді, тағы басқа бірнеше жас жігіттер бар өзге пәтерлерде жататын тобықтының барлығы осында жалы құлағына насатын күрең шығарды жігіттер жығайын деп жүр абай біледі қарқаралыға келгелі семіз қой ту бие қысырдың тай сияқты сойыс малы бұл топқа жан жақтан құнекеңнің сыбағасы деп атпен күн санап келіп жататын майбасар бір семізді сойып барлық өз тобын бір арада сыйламақ тәрізді бұл ырғызбайар қарқаралыға қарай беттеген жол бойында да мына қаланың өз ішінде де ылғи осындай күтім мен бап көріп келеді іштерінің осының бәріне жеткізіп өзге қазақтан бұларды әрі жуан әрі сыйлығып жүрген құнанбайға дән ыза күрең құнаншыардың семіздігі сол алғыстарын бұндайдағдағдылары бойынша мырзаны тағы ауызға алысты осы жолғы мырзаның абыройы бөлек боп тұр деп бастаған жақып ед аға сұлтан да қарқаралы аршылармен бірге осы тобықтылар тегі соңғы мезгілде құнанбай демей мырза деп атасатын қызғанған дұшпаның іші күйсін ертең мешіт бітейін деп тұр жұрттың тілегі тегіс ақ бұрылды білем біздің мырзаға деп майбасар мазатысып қойды мешіттің өзі де келіскен ақ екен бұғар қаралы көрмеген сәулет қой десіп бурахан де сүйсіне сөйледі абай қарқаралыға келгелі мешіт деген сөзді әкесінің аузынан және басқа атқамінерлердің аузынан да көп көп әкесінің ата абыройын осындай көп аузына қатты жайып бара жатқан сол мешіт жөн екенін де жақсы біледі құнанбай өткен жаздан бері бұл атыраптағы ең бірінші мешітті осы қарқаралы қаласына өз әмір құдіретімен салғызып жатқан сол мешіт бүгін әбден бітпеген. қала ішіндегі молда қалпе атаулы ел ішіндегі атқамнер, қарт қария атаулы мешіт салғызған үшін құнанбайды шынымен көп дәріптейді құнанбайға екі күн бұрын келіп кеткен қазақуар имам молда хасен саратұлы да қарадан хан туған өзіңсің мәшіттің кәләм шәріфтегі бір исмі бәйтулла құдай тәбәрәка уа тағаланың үйі оны надан қауым қараңғы сахара ортасына салған сен еңнің сүйген қолының бірі боларсың иншалла деп көп атқамінер старшын ұлықтар алдында алғыс айтып фатиха беріп еді жаңағыдай бұл дүние мен о дүниенің берекесін бір ақ берген хазіретке құнанбай сол жиыннан қайтар шағында бір ат бір түйе беріп үйіне апартып салған. абай өз әкесінің өзге атқамінер атауылдан мықты қайратты кен сезет. Қазір көп-көп ойлап көп бағып танып көргісі келетін дәл осы өз қасындағы өз әкесі жақын жерден қасынан қарағалы әкесін бұған үлкен жұмбақ болып көрінеді күрең шығардың таңдамалы жала жұмсағы ас үйге қарай әкетілді өзге үйдегі тобықтылар да қазір майбасардың түстігіне жиыла бастап қора ішіндегі жүріс молайып еді келген жұртты майбасар үйге қарай бастап енді жаланып отырыспаққа бет алған кезде қақпа ашылып қарабас кірді жүрісі шапшаң екен майбасар соған қарап тосып тұрып қалды қарабас тақай бере алшекең келеді мырзаға қазір алшекең келеді дейді соған сендерді шақырта жіберді те де деп мен жақып майбасар мен жақыпқа қарады майбасар сенсең шегінің жеңін киіп қақпаға қарай беттей берді жақып та солай басты абай өзгелермен қалайын деп еді майбасар артына бұрылып абай сен де үрааң ғой атаңа сәлем бер деп мысқыл еткенде сылқ сылық күлді осыдан екі жыл бұрын құнанбай мен алшынбай достығы құдалыққа соғып осы алшынбайдың түсіп деген баласының ділдә деген қызын абайға айттырысқан болатын алшынбай сонымен абайға үлкен қайната болушы еді қарқаралыға келгелі алшынбай құнанбайға бірнеше рет келіп қонақ болып кеткен бүткіл бұл атыраптағы атқамінердің алшынбай атын атауы басқаша көрінген оны алшынбай деуші кісіні абай әлі жоқ ылғи алшекең алшекең дейді осы өңірде аға сұлтан құнанбай атымен тең аталатын кейде тіпті жапа жалғыз аталатын ат соның аты оның ата тегінде бар тобықты бар қарқаралы қаракөк деп атайды алшынбай белгілі би тіленшінің баласы одан арғы атасы қазыбек би осының бәріне қарағанда абайдың қалыңдығы ділда тіпті бір үлкен асқақ жердің қызы тәрізденеді сол қалыңдықтың қалың малы да осал болмаған болу керек өйткені құнанбай ауылынан қарқаралыға қарай шығатын топ топ жылқы түйе көбінше осы алшынбай ауылына барушы еді жалғыз ғана құдалық па Тоқ басқа ілікпе әйтеуір алшынбай құнанбай әбден айқасқан ішек қарын араласқан дейтін жақындардың өздері майбасар жақтардың алшынбай ата аталғанда аял қылмай жөнелетін себебі осы алшынбай ата абай бар жерде аталса майбасар ылғи ғана ұялтып қайнатаң осы бол атыраптың үлкені осы үстіне баса кірме кірсең тәжім деп тәлкең қыла беретін жаңағы мысқыл күлкісінің мәні де сол абай майбасардың күлкісінен жасқанып алшынбайдан қашқалақтап жүреді бірақ құнанбай алшынбай өткен бір жолы бұны әдейілеп шақыртып алыпкен жігіт болып қалдым деп жүрген шағыңда ауылдағы келін кепшікті ұялтып бұқтырып жүрген алшынбай атын абай оншалық ыстық көрмеуші еді ал маймен төлепберді сияқты немесе жұмағұл атшабар сияқты тіліне тыйым жоқ мысқылшылардың қайын қалыңдық жесір деп ділдәні ескерте берген сөздері абайды тіпті ділдәнің өзін ойлаудан да жасқандыра беретін қалыңдық жайын абай әзірше ылғи шатырғай ойлайтын қазір көше бойымен үшеу төртеуі келе жатқанда майбасар абайға бұрынғыдан көрі салмақты түспен қарап шынын айтқан кісі тәрізденіп мына мешіттің тойы өтіп іс жеңілейсін кішкене қол босасын содан соң саған айтатын бір үлкен сөзім бар ашуланба баламсың өзің сіңгіттей азамат болдың алшынбай ауылына малды текке беріп жатыр ғой деймісің жұрт осы жолы қарқаралдан қайтарда өзіңе бір мәслихат айтам деді абай күндегі дағдысы бойынша томсарды да үн қатпады іштей майбасардың нені айтпағын сезеді көнейін деген ой жоқ қарабас айтам деп еру қылғанша айттым бастадым десеңші абай оны сезбей келеді іші бәрін сезеді бұның деп мінбелете бастады жә жә осы ат мінгізгендей көрейін тек осындай мен мақтағаныңды қойшы тіпті да қареке деп абай қарабастың иығына асыла түсті майбасардай емес қарабаспен еркін сөйлесетін және қарабастың тілін мінезін жақсы көруші еді сондықтан ойнап еркелей беретін Тегіс бітсін айтқаным айтқан сенімен әлі сөйлесем сөйлескенде бек сөйлесем деп майбасар жаңағы сөзінің құпиясын мол берді абай ішінен осыны әкеммен ақылдасып айтып жүр ау деп ойлады онда қалшың емес шынның өзі болғаны неткен бәле деп абайдың кейбі бұзылды әлденеден әйтеуір осы жайды айтса кәдімгідей қатты мазасызданады сөйткен сайын ділдідаң көңілімен алыстай түседі оның аты бұған, бұған бір алуан, зорлық Қабағын түйіп екі көзі жалт етіп жақтырмай қарағаны болмаса абай майбасартай ағаға қатаң жауап айта алмады осы кезде бұлар құнанбай пәтеріне де жетіп қораның ішіне кіріп еді ию құю толып жүрген аттылар жаяулар екен мол қораның әр жерінде үш төрттен тоғыз оннан топталып қоралай отырып келелі сөздерін сөйлесіп жатқан даулылар старшын билер осы кеңестерде тергеу билік бата серт айып кіні татулық араздықта та сөз боп жатыр жиындағы жандардың көпшілігі бошан тәрізді тымақ шапандары соны баян етіп тұр оқта текте ғана балқаш бойынан келген дадан тобықтының үлгісі немесе дағанды керейінің қой жүні шекпені мен шошақты маға көрінеді бұл кең ауладағы топтардың ру руларын киімдерінең басқан тағы бір белгілері айқын білдіреді қарабас абайға әр рудың атына басқан таңбасында да кеше күндіз айырып айырып айтып беріп абай қора келе жатып әр топтың тұс тұсына байлаулы тұрған аттарына қарап сандарынан таңбаларын көріп іштен танып келеді анау көз таңба дейтін қос дөңгелек арғын бош анаттары мына біреу ашамай таңба керей ал ана біреу атшы е ол шөмші таңбалы найман екен ғой бұл жақта найман да бар екен ау деді екі жерде арабтың шын әріпіне ұқсаған төре таңбасында танды. абай тыста осы жайларға қарай түспеген, бірақ үлкендер тоқтамады бәрі де үйге кірді жақып алдымен жүріп кеп құнанбай отыратын бөлменің есігін ашты үшеу төртеу тұтас кіріп сәлем берісті үлкен жарық бөлменің есігінен төріне шейін қымбат қызыл кілемдер жайылған қабырға атаулыда қала сәнімен жиналған ішіктер кестелі жайнамаз ойылап жазылған тоғалықтар, төсек орын қош жастық жібек шаршау ітлерде көп үйде топсалы үлкен үстелдің жанында жуан жуан ақ жастықтарға шынтақтап алшынбай мен құнанбай отыр екен таурыға сәлем бергенде үйде отырған екеуінің еріндері болымсыз ғана жыбыр жыбыр етісіп сң сәлем алысты келгендер құнанбай мен алшынбайдың екі жағынан жарлы отырды. Сөйлі отырған алшынбай екен сөзін үзіп мыналарға қарап аз бөгеліп еді құанбай айта беріңіз депиара етті толық дөңгелек денелі қызыл жүз ақсақлды алшынбай тірсек жең қара қамзолдың сыртынан пышпақ ішігін желбеге жамылып отыр екен басында сұрғылт түсті сырма тақиясы бар қазақы тақия сол тақиясының ескі самайдағы жиегінен ойдым ойдым боп түскен ақ құйқа көрінеді жаңада қырылған ақ шашы қайта тебіндеп шығып келе жатқанмен алшынбайдың тазын жасыра алмай тұр биік қырлы мұрнын көтере сөйлеп алшынбай отырып баймұрын өзі де тыржыңдап өкпе сызын білдіргендей дегенде құнанбай басын тез алшынбайға бұрылды Алшын құнанбайдың сұрланған жүзіне байыппен қарап бөжейді қонаққа асыға шақырсам құнанбай жақтырмайды дейді енді менің қазанымды да тобықтыға билеткеніме алшынбайдың деп маған кінә тағат білем деді анамен сөйлесіп пе өзі оның сойылын не деп соғады екен баймұрын сонысын айтты ма деп құнанбай жаңағы өзін теріс қып көрсететін сөзден аттап түсті дегені кім екенін абай біледі алдыңғы күні осы алшынбаймен талай сөйлесіп кеп аяқ кезде құнанбай бөжейге арнап бір қатты суық сөз айтқан бөжей арыз беріп аяғымнан алғанын қойсын болмаса сұр бойын кездеп, айдатқанша депет. мен осы қарқаралы қазағының тағы бір жуаны баймұрын арқылы бай мен бөжей арасының шарпысқан сөздері жүріп жатқанды. Бүгін бай, сондағы сөздің ендігі өрісі айтпаққа келген болу керек баймұрынның бөжей жақтағы ұстағысы келетіні жалғыз жаңағы сөз емес одан басқа жерлерде құнанбайдың әр алуан ашу сөздерінен білінетін әлгі бір леп соның сарыны оны құнанбайдың тыңдағысы келмейтін ұстасқан кісі дәл баймұрынемес өкпелесе өкпелей берсін оның өкпесі батса алшынбайға батады құнанбайды оншалық қайыстырмайды екінші алшынбай құнанбайға жаңағыдай білдіргені болмаса сен үшін маған баймұрын туысқаным өкпеледі деп міндеп қалатын кісі емес алшынбай құнанбай достығы талайсын алған. туыстан да құдалық достық тәтті болып екеуі бірі арқылы біріне келген жеңіл желпі ауыртпалықты есептеспейді. сондықтан алғашқы сөзін әңгімеден бастап алшынбай құнанбай күткен жауапқа көшті Әуелі жауап сөзінің өзін айтайын кейінгі шарасын ақылдасамыз ғой бөжей анау сәлеміне шапшып жауап беріпті көкшекпенді біздің мырза пішкен жоқ құдай пішкен кім киерін көрерміз депті баймұрын ба басқама, ма дем беруші тапқаны болар депті бұл жауапты естігенде бағанадан үндемей мелшиіп отырған майбасар жақыптар селт етіп қабақ түксійтіп ажырая қарасты іштерінен мынау қалай құтырады мынаны бір түлен түрткен мәрғау кетейін деген екенсің өзі балың өзіңе деген сияқты ажарлары бар еді абай бөжейдің не дегенін естуге ынтық болатын жаңағы алшынбай жеткізген сөзге ол да қайран қалды Шынен, қандай ыза қандай күйіктен суған сөзі, ә және неткен ер деп ойлады құнанбай қайсар жауапты естіті де басын жоғары алып қарсы терезеге жалғыз көзімен қадалып қарап үндемей отырып қалды сұрғылт жүзі түнеріп қатты шумен қарайып бара жатқан тәрізді бетінде түк атаулысы бозғылданып біліне бастады осыдан басқа небір дыбыс не қозғалыс не бір сөзбен сыр берген жоқ барды ішіне жиып, қалды. мұның бетінен екі рет көлденеңнен қарап өткен алшынбай таңдана түсіп сүйсініп қалды Берік, берік бүйрегі без емес тас болар деп ойлады құнанбайды өзі көріп жүрген мінер ішінде бөлекше бағалайтын бір себебі осындай жердегі ерекше ұстамдылығынан бойын бермес тұйықтығынан үй іші үнсіз еді бағана есік алдында ауыз үйде қалған қарабас есікті ақырын ашып ептеп басып кепмайы кеіырзасізге кеқұабай оған да қыбыр еткен жоқ аздан соң есік ашылып еңгезерде қызыл сайыры майыр кірді қасында қазақ тілмаш қас бар сақалы шошайған өзі қағылез келген арық сұр бұл тілмаш күндіз келіп кее бертін майыр құнанбай алшынбаймен қол алысып амандасып болды да жерге отырмай құнанбай қарсысындағы жалғыз орындыққа отырды үлкен көк көздері қылилау келген бет аузын қалың бұйра сары сақал басқан шйдесі қып қызыл екі қатпар боп тұратын мұны қазақ атаулы өз атымен атамай өзге майырлар сияқты сырт белгілерімен атайтын жалғыз ақ бұрынғы майырларды бір ақ белгімен сұлу майыр, семіз майыр деп немесе бетінің секпіліне қарап тарғақ майыр десе мынаның сыртқы түсі түгі талай ат атауға өз өзінен сұранып тұрушы еді сондықтан мұның атын неше саққа мінгізіп кеп бірде шапыраш майер бірде жүндес майыр, бірде піскен бас майыр деп татасатын құнанбай алшынбай айналасы оны ақылсыз деген болжалмен көбінесе сол піскен бас майыр деуші еді бұл майыр құнанбайдың дегеніне жүре бермейтін өз беті өз жолы бар сондықтан құнанбайға жаманатты атты қарқарал қарқаралы деген округтің әмішісі құнанбай мен осы майыр қазақ округті дуан деп мыналарды бірде дуан басы деп кейде құнанбайды аға сұлтан дейді құнанбай округті басқаратын приказдың бастығы майыр орынбасары болатын үшінші адам кіші сұлтан аталушы еді ол қазір қалада жоқ майыр құнанбайға бөжей жұмысымен кеп еді құнанбайдың жаңағы ашу үстінде майырды керек қыып сол жұмыс болады. құнанбай мұндайда ойдағы жұмысына күмілжімей тұп тура кірісетін сол әдетімен тез сөз бастап майыр сенің атаң аты тобықты емесеарқбөжейді айдату керек қағазын дұрыста деп е сарыаурудай создың да кеттің ғой соның жан сен боп бауыр тартып бауырың езіліп жүр ме осы немене деді тесіле қарап майырдан жалғыз көзін алмай сызданып отыр майыр аудар деп тілмашқа қарады қасқа тілмаш құнанбай мен майырға кезек жалтақтады жүгінген бойында құнысын қозғалақтай берді бір жағынан орша тілі жеткілікті болмаса екінші жағынан екі ұлықтың біріне бірі айтатын ашу сөзі тұп тура жеткізуден әсіресе тайғақтайтын әлі бөгеліп отыр кейде жер шұқып қап кейде қымыңдап қозғаққааты құнанбай мұның бөлкелгеніне за болып ей тілмәш осы саған әке дейін жарықтығым түгел жеткізші ә? ін аузында отырған ақкөт торғай сияқты қылп қылып еткенді қойшы осы ә? торғайды айтқанда майбасар шыдай алмай күліп жіберді құнан ашылу қарап, өлі -өлі де құнанбайдың ашулы түсіне имене қарап тәубе қыла қалды ішінен күлкіден өлердей қысылып отырады абайға да бұл түнеу аса қызық көрді оның көз алдына тұрымтай салып жүргенде ән аузында қылбылдап отыратын шақшақ елістебет. елестеп еді шынында мына сорлы тілмаш дәл соның өзі сияқты бірақ сөздің беті қатты күлер жер емес абай майбасардың жаңаға жеңілтек күлкіден қысылғанын таныпты, өз бойын тежеп қалды тілмаш бүгелеп отырса да құнанбай сөзін жеткізген еді майыр сасқан жоқ саңқылдаған зор дауыспен қатты сөйлеп шұбыртып кетті әкімшілік үш кісіден кек алу үшін берілмейді бізге бөжей ералиновтан түскен қағаз көп тексеру керек және ол үшін ренжитін кісілер де көпосыдан соң екі жағы да шапшаң сөйлесе жөнеліп арпалыстырып ұстамақсың жалғыз мен емес бұрын аға сұлтан болған құсбек жамантайлар да солай қарайды тіпті мына алшынбай білетін баймұрын да солай ойлайды Олар кім? Бірен саран, олар аздар және күндестікпен сөйтеді көп көп атқа мінері менің сөзімді құптайды көрмей отырмысың соны аз болса болсын бірақ закон патша законы олардың куәлігін де тыңдайды олардың сөзі де, де жетеді жоғары құлыққа жеткізетін сенсің ғой айыпкерді сен ұстаған соң бел аспай қайтеді. құнанбай мырза сен мені айыптама айтып, бұл екі жүзді семсер сияқты жұмыс білем қоймыңның сырын білем сенің аға сұлтан орныңызды ұмытпаңыз біз екеумізді де корпус сайлаған деп майыр трубкасын тұтатып алып түрегеліп үй ішінде әрлі берлі жүріп кетті ашумен қатты қызарып алған еді құнанбайдың ендігі жауабын алшынбай айтқызғысы келмеді дуанның екі бастығы бұдан әрі сөйлессе ұрысқа кететін түрі бар ол орынсыз алшынбай өз алдында бұған ырық беруіне болмайды құнанбай үшін және тіпті өзі үшін де залалды ол бағанадан үстелге шынтақтап қыбыр етпей отырған қалпынан тез шалғайып Әй мырза әй майыр сабыр етіңдерші деп қатты айтты алшынбайды жалғыз құнанбай емес майыр да сыйлайтын талай қиын істе әлденше рет істес болған әлі күнге түс шайысқан жерлері жоқ және алшынбай өзі ұлық боп көрмесе де түптеп келгенде талай старшынды тіпті кейде аға сұлтанды да сайлаушының ең мықтысы болады оны да майыр жақсы біледі есептесу қиын алшынбай үн қатқанда төрігеп тұрған майыр құнанбайға көз қиығын бір тастап қойып еді құнанбай да алшынбайды тыңдайтын тәрізді майыр танаурап қатты демігіп орындығына қайта кеп отырды алқымында әлі айықпаған ашу бар еді демі дірілдей шығады себұай шалиспаңдарұлықтар мақұл емес деп алшынбай сөйлей бастағаннан ақ қасқа тілмаш майырға қарай қисая түсіп айтып жатыр біріңе бірің серіксің ынтымақты болсаң ел билейсің ынтымақсыз болсаң неңді билейсің өз бәлең өзіңе жетіп жұрт та қалар жұмыс та қалар ұғысып істеңдер ал өздігіңмен ұғыспасаңдар мына біздей арадағы кісінің сөзін тыңдаңдар ол жайы сол деп екі ұлыққа кезек қарап екеуінің де қайтқан түрін аңғарып алшынбай ал жаңағы ақырғы жұмыстарыңа келсек мына мен осы үйге құнанбай мырза саған деп құнанбай жаққа ырғала түсіп сол жұмыспен келіп отырмын бүгін кешке шейін осы жұмыс туралы рұқсат беріңдерші майыр қазір сен қайта тұр тұрақты бір жауабын бүгін кешке мен жеткізейін сендер екеуің боп осы жайды сөйлегенді әзірше қоя тұруға барамысыңдар сныайң осыны мен сендерден сұрап деді». алшынбай әңгімесінің тұсында қарабас ауыз үйден қамыс тегенеге толтырып қымыз әкеп еді келген сырлы сары тегене қазірде майбасар абайлар дыбыссыз ғана қозғалып үстел үстіне ашшаулық үлкендердің алдарына шалтар сары тостағандарды толтырып қымыз қойған бетінде азғантай ғана құрым белгісі бар сап сары қымыз арқыр мүйізінен үстелген үйрек қожаумен майбасар сапырғанда көпіршімей, шып шып етіп шымырлап қана толқиды дастархан үстіне үш табаққа сап ашыған бауырсақ қойысты жаңағы алшынбай сөз аяқтала бергенде қарабас ауыз үйден үлкен табақ ыстық ас әкелді бұл дағдылы ет қуырдақ емес құнанбайдың қымызбен қоса жейтін жау бүйрек деген тамақ еді алшынбай сөзін аяқтасымен құнанбай майырға да алшынбайға да асты нұсқап жеп іше отырыңдар деп, деп бетін сипады мешіт салам деп имам қазіреттермен көп айқасқалы құнанбай өзі арабша оқымаған адам болса да діндар тақуалау кәпірлердің жаңағы бата қылғыш бет сипағыш пл машықтарын көп істейтін болғанды алшынбайдың әлгі сөзінің аяғына аз қалғаны бір сылтау болса екіншіден бұдан ары сөйлеген сөздің орны да жоқ алшынбай кірісіп аяқтап көрем деген соң майырдың да өктей қоятын жөні жоқ жайсыз шешсе кейін көреді Ал алшынбайға айтқаның дұрыс мен тоқтаймын жауабын өзіңнен күтемін деді де келген жұмысын тез тоғарды содан кейін өзінің қымыз құмарлығына салып бес тостағанды үсті үстіне жұтып жұтып жіберіп жау аз ғана асады да қоштасып жүріп кетті тілмаш тамай аяқтағанша кетпей кейін деп қалып еді сол шыққанша құнанбай жаңағы сөз туралы ләм деген жоқ Аздан соң тілмаш кетті Содан кейін барып қана құнанбай параға жем сауы толған ғой әіскенбасңбеталсынөрмеймсің баймұрын арқылы бөжей байсал тығындаған бағанадан желісі үзілмеген ойының бір түйінін айтты алшынбайдың да ойы осы туралы еді ол бірақ құнанбайдан гөрі арақ ойлап ойына әртүрлі жайсыз күдіктер түсіп күңгірт тартып отырған құнанбай сөзіне шапшаң жауап қайтарған жоқ Сарыңдап барып пара деген бір сәрі ғой пара жемейтін олық бар ма тәйір. оң солынан қабат алып қабат қылғып та қыбын тауып жүрмей ме мына жердің тетігі ол ғана болмай деп бүгін әдейі құнанбайға өздігімен айтпаққа келген сөзіне ауысты кейде маңдай терісін жиырыңқырап екі көзін жұмып сөйлей бастайтын әдеті бар соған салып мен осы қыбырдың бәрінен көз алмай көлденеңнен бағып отырған кісімін ғой құмалақты ойнаушыдан да көлденең көргіш келеді деуші біздің би деп өз атасы тіленші биді есіне алып сол айтқандай тобықты ішіндегі ойындардың енді басқа бір белгі шығатын кезі жетті аяқтамаса насырға шабатын түрі бар деп түсіп бір тоқтады құнанбайға құдасының бұл бет алсы оқышың еді алшке бөжей мен байсал тобықтыда аяғымнан алам десе дуанға келіп жағамнан алмақшы аянан жерім қалмады ма осы дей беріп алшынбай сол қолын үстелден аз көтере беріп Алсар болсаң аянбассың алысқан соңда да а бірақ жаңағы майырды ол ғана емес ар жағында андалап жүрген кешегі хан тұқымы төрелерді аңғарсаңшы сөз құмар құмар бай мұрындар раз ба соның бәрі аға сұлтандық қолымыздан мүлдем кетті деп жүрген жоқ ылғи әр кезеңнен бағып төрт сайтанмен жүр тегінде өз басыңмен байланысқан сөздің өршігені құрсын деп шетін нәзік жайға тұспал жасады құнанбай енді түсіне бастады бағанағы майыр да енді тіпті алшынбай да құнанбай бөжей тартысының түбі бас араздық екенін Бара-бара аға сұлтан басымен бөжейдің аулын шапты өз қолымен қыруар елді қырқа матады дүреледі деген сөздер бәре боп ұлғаймай тұра бөжейдің арысы деген аяспау деген сияқты әр жерден шаң беріп жатқан жайдың бәрі сол дөмбудің белгісі құнанбай алшынбайдың жүзіне ойлана қарап ендеше барыңды айтшы дегендей үндемей тосып қалды алшынбай енді құнанбайға қадала отырып жіті сөйлеп бүгін мына мешіт бітіп абыройың асып отыр атағың көпке кетіп жатыр соны күндейтін де кісі көп алдымен анау көрпіс мына жаңағы майыр күндейді кішірейемсің кешірме десің. ақ көңілің мүлде ағарсын мұның да бір құнанбайлығың болсын игі жұмыс үстінде кірбеңнен арлам дегенің болсын ана бөжей ағайыңды жау жатқа жіберме бауыр қып қасыңа тарт татуласшы осы деді құнанбай көпке шейін үндеген жоқ татулықты алшынбай сұрағанда қай жауабын болса да ойланбай айту қиын анығында бар қарқалы қарқаралы дуанның шын дүмбешейі осы алшынбай көп рудың нелер үлкен дауы да осының алдында тарайды одан берде, ана бір кезде құсбектей төре алшынбайды өкпелетіп алған соң аға сұлтандығынан айрылған алшынбай достығы арқылы аз ғана тобықтының құнанбайы аға сұлтандықты алған және бөжейді жау қып қуа берсе астында жатып та аяғын шайнайтын түрі бар аңғар солай боп барады онан соң істесе бөжейге бұл істеді бөжей әлі бұған не істеді алшынбай сұраса бергеннен абзал жоқ екен деп байлауға кебет өздігімен деген байлау емес екені рас алшынбай емес өзге кісі айтса да бүйтіп тез айтпас еді енді мына соның оның бәрінен бөлек сол себепті құнанбай бекінді де алшеке айналаны көріп болжап айтып отырсың ғой достықпен айтып отырсың аңғармасам айыпты болар ем қатпас ақпын деп едім бірақ жалғыз қатыбас мен болайын ба ақыры құдай білсін өзің біл өзің аяқта деді сөз сонымен бітті де алшынбай біраз отырып үйіне қайтты абай бөжей үшін ырза еді тіпті алшынбайға да іштей көңілі жыл тартқандай болды түсі суық рақымсыз жаулықтың енді беті жалынып татулыққа айналғанына абай ух деп күрсіне сүйсініп